Медициналық әлеуметтік сақтандыру қорына 200 миллиард теңге қаржы жиналды. Бұл жайында бүгін үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Бұрындары қорға әр жұмысшы жалақысынан 1,5% төлеп кетсе, келесі жылдан бастап ол 2%-ға өспек. Сондай-ақ Елжан Біртанов алматылық дәрігерлерге қатысты қозғалған қылмыстық іс жайлы да пікірін білдірді. Министрдің айтуынша барлығы заң аясында жіті тексерілуі тиіс. Біздің осы мәселе бойынша позициямыз нақты, ол тек қана заңның арқасында бәрі бүкіл қажетті экспертизалар, зерттеу жұмыстары өткізу қажет. Сонымен тек қана сол зерттеудің, анықтаудың негізінде біз білеміз, осы науқастың көз жұмғанына, дәрігерлердің жұмыстарына байланысқан ба, байланысты емес па. Тек қана содан кейін түсінікті болады. Енді ары қарайда тек қана заңның негізінде шешім қабылданады, адал шешім қабылданады деп мен сенемін.